Жуырда Тасқал ауданында құс шаруашылығы университеті бау-бақша өсіруге тың серпін беретін Жайықбай каналын қалпына келтіру жұмыстары басталды. Бірнеше жыл қатарынан су келмегендіктен қорғап қалған арнаға биыл қайта жан бітті. Жайықбайды жағалай қонған шаруалар тоғандарға су толатын күнді асыға күтуде. Тасқал ауданына барған өңір басшысы Бірлік ауылының маңындағы 5120 басқа арналған ірі қараны бордақылау алаңының жұмысымен танысты. Тасқала ет БКО шаруа қожалығы қолға алған жоба құны 1,3 миллиард теңге. Кәсіпкер 48 ауыл тұрғынын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Қазір мұнда облыс аудандарынан әкелінген бұқашықтар бордақылануда. 220-дан жоғары алдық, жоба емес. Қазір сол 300-350 бірақ та өзіміздің керек весқа жеткен жоқ. Сондықтан да бұларды пока ұстаймыз. Карантинге байланысты алаңда 400 бас ірі қара бордақылануда. Кәсіпкер жыл соңына дейін бордақыланатын мал басын 1500-ге дейін жеткізуді көздеп отыр. Ет аудандармен қоса көршілес Атырау және Ақтөбе облыстарына жеткізілмек. Облыс әкімі сапар барысында Ақтау ауылындағы фельдшерлік пункт ғимаратын күрделі жөндеу жұмысын пысықтады. Биылғы сәуір айында басталған жөндеу тамыз айында аяқталмақ. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында ауылдық округ тұрғындары жұмысқа тартылған. Қазір мында емханада ауылдан 19 адам жұмыс істеп жатыр. Алимент төлемей жүрген кісілерді бірінші кезекте мұнда тартуымыз керек, алимент төлесін. Ауылдағы 34 жыл бұрын бой көтерген мектеп ғимараты салынғалы бері жөнді жөндеу көрмеген. Қазіргі таңда 180 оқушы білім алуда. Мектеп жанында балабақшада бар. 176 миллион теңге қаржы бөлініп, күрделі жөндеу жұмыстары 11 мамырда басталған. 176 миллион да? 176. 40-қа бөлесіз, 4 жұмыс орнын ашуымыз керек. Қосымша. Тасқала, Аққорай, Болашақ, Ресей Федерациясы шекарасы күре жолын жөндеу жұмыстары былтыр басталған болатын. Жобаның жалпы құны 2,5 миллиард теңгеден астам. Биыл қалған 48 шақырым жол жөнделмек. Порядка более 60. Жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. 30-дан астам арнайы техника мен 60-дан астам адам жұмыс істеуде. Ешқандай кедергі жоқ. Жөндеу жұмыстарын қыркүйек айында аяқтауды жоспарлап отырмыз. Облыс әкімі Атамекен ауылындағы күрделі жөндеу жасалып жатқан орта мектепте де болды. Бұл мақсатқа 183 миллион теңге қаржы бөлінген. Мердігер Аяла жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жаңа оқу жылына дейін жөндеу жұмыстарын аяқтамақ. Іші сырты, төбесі сырты обшивается, утепляется. Декоративная штукатурка, она не плитой обшивается. Терезелер достаточно есть. Декоративная штукатурка? Ага, декоративная штукатурка. Облыс әкімі Шежінмен Мереке ауылдарының маңында орналасқан Жайықбай каналын қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Шамамен жарты ғасыр бұрын салынған каналдың арнасы тарылып, құм басып қалған, айналасына қамыс қоға өскен. Каналдың мақсаты, каналдың бойында 19 тоған бар, сол соғанда тоғандар толтырып, малдың суатын ұйымдастыру. Каналдың бойында 350-400 мың гектар жайылым жерлер бар. Яғни жаңа жайылым жерлерде малдың суатын ұйымдастыру. Бірақ мына каналдың жағдайына қарамай, бүгін судың аздығына қарамай, мал шаруашылығының шаруашылықтарын сұранысы бойынша бүгін осы каналдың бойымен қазсушар мекемесі 1,200,000 километр су берді. Бұл дегеніміз 4 қожалықтың малын суатын ұйымдастыруға толығымен жетеді. Бірнеше жыл қатарынан су келмегендіктен құрғап қалған арнаға биыл қайта жан бітті. 5 жыл бұрын су жібердік, содан биыл қайтып жіберіп тұр ғой суды. Осыған дейін 5 қосын жатты бәрі де. Негізі біздер өзіміз балансқа алдық. Балансқа алып, тіркеп ауыл шаруашылық бөліміне. Содан кейін проект жасаттық былтыр. Проектті сіздерге бердік. Управлениеге только управление, на этой неделе келді. Здесь предусмотрено помимо реконструкции каналов, мынандай 18 өздерінің нелер бар. Протокоптар бар, соның ішінде 18, 19 емес, 18. И төртеу новый. Қалан 14 это реконструкция существующих протокопов. Қазіргі таңға мына суларын бәрі мына жерден келіп, мына протокоптардың бәрі толды. Осы екі жұманың ішінде біздер жер отырған суларымыз шамотекпен келіп отырған толды. Енді ар жағынан где-то бір 5-6 протокоптар қалды толмаған. Енді мәселе қазір қозмай айтып отырмыз, себебі екі куб жарым жіберіп отырмыз, соны 5 кубқа дейін көтеру мәселесі. Сонда бір жұманың ішінде мына толықтай Жайықбай каналын мынаяқтан толтырамыз біз. Облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының бастығы Ренат Шауеновтың айтуынша, арнаны толық қалпына келтіру үшін 760 миллион теңге қаржы қажет. Қазір салалық министрлікке бюджеттік өтінім жіберілген. Қаржы мәселесі шешілгенше, жергілікті жерде арнаны механикалық тазарту және нығайту шаралары қолға алынуда. Мамандардың айтуынша, бірер аптада канал суға толмақ. Жайықбайды жағалай қонған шаруалар тоғандарға су келетін күнді асыға күтуде. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.